Бүгінгі видеода сіздердің ең сүйікті аккордтарыңыз және ол болмаса гитаралық өмірлеріңіз тым жеңіл болып кетуші еді. Ол аккорд F. Барыны және аккорд F-ті қалай оңай басу керек екенін қарастырайық. А сіздердің барынша қолдау болсын. Біріншіден өз гитарамызды қарап өтуіміз керек. Мынау гитараның пернесін бетінен немесе лады, я? Ладың бетінен шеккеден үлкен арақашықтық болса, мен қолым сиіп кетіп атса, өкінішке орай гитара шеберіне беріп ретке келтіруіміз керек. Бірақ кейде ретке келтірілмейтін қиын гитаралар да бар. Тағы да бір қоса кетейін, үлкен арақашықтық болған жағдайда, я, бізде саусақтардың көп күшін талап етеді сол қолда. Ал гитара ойыны барынша еркін өту керек. Және оңай басу керек. Екіншіден саусақтардың шапшаңдығы, соңғы 3 саусақпен біз АМ, Е, ЕМ деген аккордтардың формасын басып үйренуіміз керек. Және басқа латтарға көшіп үйрену керек. Енді ең қиыны негізі бары дегеніміз ол гитара тәсілі және басты мақсаты бір саусақпен бірінші шекті басу. Мысалға мен қазір бірінші пернеде сол саусақпен 6 шекті басам. Бұл бізде бары деп аталады. Ойын кезінде мен онақай ыңғайында ойнаймын, онақайым. Егер мен солақай ыңғайына көшетін болсам, және оң қолда сақ-сақпен бары басатын болсам, таза шықпайды. Неге? Өйткені менде оң қол барыға жаттықпаған. Сондықтан біз сол қолда сақ-сақта саусақ күшін дамытуымыз керек. Бицепс емес, саусақ күшін дамыту керек. Ол үшін біз әр пернеде басып жаттығатын боламыз. Жаттыққан кезде әр шектің таза шығып жатқанына көз жеткізіңіз. Сосын бары қойған кезде осылай тік қою керек. Бұлай майстыруға болмайды. Майстырған жағдайда сіз онда осы білезіңізді өзіңізге тартып алдыңыз деген сөз. Шамалы астыға қарай түсіреміз. Сосын шамалы алдында тұрады. Енді әр шек бізде таза шығу керек. Асықпаңыз, әр дыбысқа мән беріңіз. Одан кейін үйренгеннен кейін әр пернеге көшіп жаттығуға болады. Таза шықсын бірақ. Одан кейін біз осы үш саусақты жаттықтырдық қой, соларды қоса бастаймыз. Мысалы бары тік қойдық. Былай қойсақ, мынау саусақтарды қоя алмай қаламыз, сондықтан тік тұрсын. Сосын үш саусақ. Е формасы, это ЕМ формасы. Біз үш форманы жаттықтырдық қой. Осындай барышын ефтің негізі қағидалары оңай болмайды, қиын болады. Таза дыбысқа ие болу, көшу, қою, басында қиындау, тастап кетпеңіз, жаттығыңыз. Естеріңізде болсын, бір рет бар аккордтарын және ефті шығарып алсаңыздар, өмірдің соңына дейін ол аккордтар сіздерді дайын тұрады. Бастысы бір рет жақсылап қинау керек. Сәттілік.